Достар, бүгін қазіргі тарап жатқан вирустың кесірінен жөтелді қайтаратын ең керемет антибиотик қолдана алмайтын кісілерге арналған сусынды айтатын боламын. Яғни ең алдымен осындай боржомидің жарты литрлігін аласыздар, немесе сары ағашты да қолдансаңыздар болады, бюджетный есебінде. Оның үстіне бір таблетка бірінші мукалтин саласыздар, негізінде 6 таблетка саласыздар, бірақ ең бірінші бір таблеткасын салып, боржомиді қиғашынан ұстап тұрасыздар, себебі қатты тасып кетуі мүмкін. Қыздар қиғашынан ұстайсыздар, тіке ұстауға болмайды, аузын жабуға болмайды. Дәл осылай бірінші таблетка жақсы ергеннен кейін қалған 5 таблетканы қосасыздар. Достар, менің каналымда негізі тағамдардың видеорецепттері бар. Кіріп, көріп, егер каналым ұнаса, подписация басып, және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар, достар. Және де жөтелге дәл осы сусынды жасасаңыздар, 2 күннің ішінде кішкене жөтеліңіз қайтады, және де ол хронический болып қалып кетпес үшін дәл осы сусынды күніне азанда және кешке таман жарты литрден 5 күн ішсеңіздер, керемет сіздерге мүмкіндік береді. Және де тұмауға тағы қандай рецепттер бар екенін білесіздер, сіздер комментарияға жазып кетіңіздер. Немесе мен сіздермен тағы да осындай жөтелді қайтаратын, балаларға арналған керемет рецепттермен бөлісуді қаласаңыздар, комментарийге оны да жазып кетіңіздер. Рахмет, достар.